Сәлеметсіз бе! Жусан Бизнес қосымшасына қош келдіңіз! Бүгін біз сіздерге QR арқылы төлемдер қабылдауға арналған ыңғайлы сервис Жусан Төле туралы айтып береміз. Жусан Төле сервисін қалай қосуға және пайдалануға болады? Жусан Бизнес қосымшасын ашыңыз. «Ұсыныстар» қосымша бетін таңдаңыз. «Төлемдерді QR арқылы қабылдаңыз» баннерін басыңыз. Сервис туралы оқып, «Қосылу» батырмасын басыңыз. Бизнесіңіздің деректерін тиісті жолдарға жазыңыз. Төлемді қабылдайтын кассирдің деректерін енгізіңіз. Өтінімді СМС код арқылы растаңыз. Құттықтаймыз! Жусан Төле қосылды. Енді сіз төлемді QR арқылы қабылдай аласыз. Кассирді Жусан Төле сервисіне қалай қосуға болады? Кассирдің смартфонына Жусан Төле қосымшасын жүктеңіз. Қосымшада телефон нөмірі арқылы авторизациядан өтіңіз. СМС код арқылы тіркелуді растаңыз. Енді сіз төлемдерді QR арқылы қабылдай аласыз. Жусан Төледе QR арқылы тауарлар мен қызметтерді қалай сатуға болады? Жусан Төле қосымшасын ашыңыз. Төлем сомасын енгізіңіз. «Төленетін сома» батырмасын басыңыз. Сатып алушыға сканерлеуге арналған кодты беріңіз. Ол өзіне ыңғайлы тәсілмен төлем жүргізеді: өз қаражатымен, бөліп төлеу арқылы немесе несиеге. Төлемнің сәтті жүргізілгеніне көз жеткізіңіз. Жусан Төле қосымшасында QR арқылы төлемді қайтаруды қалай ресімдеуге болады? Қосымшаның басты бетінің төменгі жағындағы «Қайтару» батырмасын басыңыз. Қалыптастырылған QR кодты сканерлеу үшін сатып алушыға ұсыныңыз. Операциялар тізімінде қажетті соманы таңдаңыз және «Қайтару» батырмасын басыңыз. Егер төлемді ішінара қайтару қажет болса, соманы түзете аласыз. «Ресімдеу» батырмасын басыңыз. Растау үшін сатып алушыға келген кодты енгізіңіз. Қайтару аяқталды. QR арқылы жүргізілген төлемдер туралы есепті қалай қалыптастыруға болады? Қосымшаның басты парақшасында «Тарих» батырмасын басыңыз. Бұл жерде ағымдағы күндегі барлық операциялар көрсетіледі. Өткен кезеңдер үшін үзінді көшірмені қарау үшін «Кезең» қосымша парағын басыңыз. Бір аптаның, айдың, тоқсанның үзінді көшірмесін қарауға болады немесе қажетті кезеңді таңдауға болады. Сіздің есебіңіз дайын. Назар аударғаныңыз және Жусан Бизнесті таңдағаныңыз үшін алғыс айтамыз.